Жасылар бәндіркісі. Өмір тек ойын күлкіден ібарат деп ойлаймыз. Дұрысырағы солай ойлауға өзімізді мәжбүрлейміз. Бір күні қартаясаң, кетесең, үстіңнен топырақ тартады. Шамаменен 20, ұзағы 30 жыл сені көмген перзентлерің келіп тұрады зияратыңа. Кейінгі нәсіл болса, сені жақсы танымайды, һәм сенің қабірің енді артық зиярат етілмейтұғын қабірлер қатарына кіреді. Еске алынбайтұғын бір инсанға айланасаң. Бабамызды еслейміз, олар хақында кейде шаңыраққа тиісті сәубетлерді сөйлесеміз, бірақ бабамыздың бабасын танымаймыз. Ол хақында сәубетлеспейміз де. Ауа, әне солай өшіп кетеміз, әммеміз бір күні. Қалесең де, қалемесең де бар хақиқатлық осы. Бірақ бізді еске алу үшін инсанларды мәжбүрлеуіміз мүмкін. Қалай дейсіз бе? Жәмиет һәм халық үшін пайдалы іс қылсақ, ілім алып, ілім берсек, адамларға барынша жақсылық етсек, жақсы перзент тәрбияласақ, және